Ассалаумағалейкум. Бүгін маған бір қызық видео түсіп қалды, соны сіздерге көрсеткім келіп жатқаны. Субханалла, Алладан қорықпайтын адамдарды қараңыздар. Ой, ой, шаршадым, шаршадым. Есім келіп жатыр, не істесем екен? Алып кетіңдерші мені. Яғни Алладан қорықпайтын адам екені көрініп тұр. Субханалла. Ары қарай осы жерге жата салсам ба деп отыр ғой деймін. Жатып. Ойбай, ойбай, қайдамын? Су, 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 су деп жатқан шығар енді. Тоқта керек, аз. Хоп, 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 хоп. Тағы жақсы сөйледі екен әлі. Әлі шалатын сөз деген сияқты. Субханалла. Айт, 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 отыр. Отыр. Такси тоқтатып отыр. Аспаннан түскен адам сияқты отыр.